Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Бүгін мал базарды бір шолып аралап қайтайық. Көріп бағаларды көріп тексеріп деген сияқты кеттік онда. Екі саудық 70 сұрап тұрмыз. Тоқтышы, байланған тоқтышы. Мыналар тоқты емес, сек қой. Сек қойлар, құнан қойлар ғой? 60-тан. Анау тоқты 50 сұрап тұрмыз. Қанша 50? Жем жеген сойға жарайтындар ғой бұлар? Жемделген ғой, жемделмеген әне тоқты тұр, 4 тоқты. 35-тен жем жемеген. Ақ сиыр 350 мың сойысқа жарайтын. Қуады ғой, ә? 40 мың. Қанша жем жет? Қанша уақыт жем жет? 2 ай. 2 ай? 300. Бір жасар ғой? Бір жасар. Бір ай тұрды. Аналар? Олар қанша? Олар бір жағым балтар ашық бар ғой. Бағасы? 320-дан. 320-дан? Мына 300 дейсіз ғой, ә? 130-да ет. Жемделген, ә? Бармақ бар ғой, ә? Бармақ бар. Бірақ алсам, Бармақ бар. 330-дан бере салам. 330-дан бірақ. Жеке 350. Қанша жем жет? 1,5 ай. Жақсы еміртті. Сауда араб ағылшын дейсіз ғой, ә? Әке шешесі шапқан ба? 400-ден, жабағылар 180-200. Ұрғас еркек аралас, қанды тай. Мынау 140 дейсің ғой, ең арзан. Кішкентай іші. Бұзау ғой мынау? Емген бұзау. Бір жас бұзау. Мал көріп кетейін деп 450 құнандар. Үлкен сиырлар 330 мың екен. 330 мыңнан үлкен сиырлар 300 мың аласы. Кішкентай бұзаулар, кішкентай бұзаулы сиыр 400. Олар еркек қанды 650 мың. Формадағы екен 650. Қанша жасыр? Қанша жасыр? 6 жасыр. Айғыр 800. Дөне жүн ба? Ет туған ғой? Ет туған. 280. Мынау 250. Біраз жасқа ек қойған сияқты. 275 болатын жер дейсіз ғой, ә? Құнажын ғой мынау? Ох, сөйледі. Мынау 350. Анау 300. 300 бет 280-ге салып кеттім әлде. Ортасынан сатчу. 280 кеткен шығар? 280. Әрі ту биелер 500 мыңға. Сені келсе. 60? 260? Мынау ұнап тұрмаған сойғанға. 270 мыңға. Құнажын қоя? Құнажын 250. Базарда неше түрлі баға. Неше түрлі. Жылқылар қолын тұстап жатыр өз. Айғыр 500. Ту биеңіз 500. Келсін бар екеуінде. Байталыңыз 480 дедіңіз бі? Өтіп кетті. Ар жағында. Арғысы ма, арғы мен кетті. Арғысыз кемес бі? Бұзау қоя мынау? Биылғы бұзаулар қаншалар? 140. Өлейін деп тұрғандыр. 650 мыңға. Қанша жасар бұл? 9 жасар. 9 жасар. Сойылғанға кетейін деп тұрма деңіз? Жуас менен жоқ. Бұларда енді аса мінез болмайды ғой қандыларда. 650 дейсің ба? 650. Тағы бір ат, үлкен ат. Бұзаулы сиырсіздік ме? Қанша деп тұрсыз бұны? 300. 300 бұзаулы сиыр. Ең арзан баға. Жота аз ғой бәрі ақ. 500. 340. 3 айдан? 300 дейсіз omdan? 250. 330. Taylar. 330. Ana üstünde sektirip şöyle. 190 мың бұзаулар. 190 мың. Қазақи? Полукровка. 600. 1 миллионның айғыры.
Танчак. 5 Қазақ 500 көк айғы. Базар жоқ. 5 шығады ғой. Қазір қайрайын деп тұр. 350. Қынажын базар жоқ баға. 300-ге болатын жер шығады. Болатын жер қанша мынан? 350. Ассалаумағалейкум. Ау, 380-ге кеткен мына бұл. балық. Балық екен. Қабырғасы жоқ, қабырға жоқ. Май етті. Қылтанақ қана, балық сияқты. 330-ға Ассай. болады. Қынажын. Семіз айы. 285. Асау ма? Үйреті көрек етін аны достар. Байшы бар. 600 дейсің бе? 700. Сирек тұқым. Енген подсостар, бұзаулар. 160. 100-ге алдым дейді. 100-ге ал. Көксүйер қаншадан? Мынау 100 мыңға алынған екен, сатылған. 100 мың. 130 бар ма? 130-ге барам. Смело бет. 250. 250 дедіңіз да? Мынау 240 кішірек екен. Чөт арықтау. От шешесін қанша? Шешесі 450. 450? 230. Өрісте жүрген ба? Союға жүрген? Көрейік. Мына дәу сиыр 400 мың базар жоқ дәу сиыр. Айға қанша деп тұр? Айғыры білмеймін. Көк қынажын 260 мыңға сатылған. Қолында бие жабағысымен 600 мың. Қаншадан? Бидайы ма? 130 килограмм. 130 мынау? 130. 130 арпа. 120. Мынау немене? Жымық 110. 110-нан. Кукуруз Кукуруз 130. 130. Мынау арпанікі ма? Арпа 120. 120. Ең арзан осы ма сонда? Аха 120-нан алады. Бидай мен кукуруз 130-дан. Тұзыңыз 50. 50 теңге. Ана тұз қанша ана тұз? Ана тұз мына домалар. Тұздар ол біреуі 750. 750 теңге? Вот это продаю. Хороший взял, там хороший. 2000 теңге бір мөшекті. Жаңа қынажын сатылды. 200 қанша сұрақ тұр? 80 сұрақ тұр. Мына қойы 30 мыңнан алды да 30 мыңнан. Қаншадан алдыңыз аға? 40-тан. 40-тан. Айбат. Айбат. 40-тан меринос қойылған. Айбат алған. Меринос. Мал базарды көрдік. Баға деген әртүрлі. Берсе былай, берсе былай. Дегенмен қатты көтеріліп кеткен баға. Әлде қайда жоғары. Әлде қайда жоғары. Көп. Еркек тайыншалар қалмаған. Башқын аушым ат көрім ұстайтынның бәрі алып кеткен. Тек ұрғашы сиыр анауына ұсақ түйектер қалды. Айтатын болсақ. Қой бағасы ең арзан тоқты 30 мың. Ең жоғары қойың 60-70-80 мыңға дейін барады. Семіздігіне қарай. 40 мыңнан, саулықтар 45-ден, 50-ден әр қалай. Тайыншаңыз, бұзауларыңыз 100 мыңнан басталады, 140. Средний баға 150, орташа баға 150-ден кете береді. Сиырларыңыз 300-дің ар жақ, бер жақ 350-дің. Бір жарым жасарлар тайыншалар көрмедім, базарға шықпаған жоқ. Вообще, бір жарым жасар тайыншаның бәрін, бұқалардың бәрін мықты-мықты. Кеше базардан оңтүстік жақтан жігіттер келіп алып кетіпті бәрін аткорымға. Үлкен сиырлар анау-мынау жаман жұтып қалған. Семіз малдар аз. Қынажындар аз, қынажынға спрос көп, соғым уақыт ғой. Бағалар страшно жоғары өсіп кеткен. Өз салмақ беретін бағадан жоғары айтып тұр. Тағыда не бар айтатын? Жылқыларға келетін болсақ, жабағыларыңыз 200-ден жоғары кеттен. Жаңа қынажын 280-ге алып кетті ғой. Қалай етті тағыда.
Жабағылар 200 мыңнан жоғары. Құнандарың байланған тайларың 300-ден жоғары. Құнан дөнендерің 400-ден жоғары. 500-дің айналасында ту биелерің. Ту бие болғанда арық бәрі малданатын биелер. Айғырың 500-ден жоғары 800-ге дейін кетеді. Сол жалпы айтатын. Дәу-дәу мен деген бұқалар жоқ. Ұнаса лайк басып тіркеліп, саудаларыңыз жүрсін. Баға айта береді, келісу керек, саудаласу керек, түсіріп береді сол кезде. Оның бәрін кім ала береді, кешке дейін. Түсіріп береді бәрін, ұстап келсең. Сол достар жақсы. Аман болыңыздар.